Теміртауда 36 әскери қызметші жұқпалы аурулар ауруханасына түсті. Бұл туралы Ұлттық Ұлан орталық өңірлік қолбасшылығының баспасөз қызметі хабарлады. Олардың 31-і алдын ала тексеру нәтижесі бойынша ішек инфекциясы, ал 5-і 7 респираторлық вирустық инфекция диагнозымен жатқызылған. Қажетті эпидемияға қарсы іс-шаралар жүргізілді. Қазір науқастардың жағдайы қанағаттанарлық. Әскери бөлімнен басқа шағымдар түскен жоқ. Осы факті бойынша қызметтік тергеу жүргізіліп жатыр.